Қойындаптер өрелі оймен ұйқасты шумақтарға толықты. Балағази шығармашылық ортаны іздейтін дәрежеге жетті. Рухани руластарын газет беттерінен тапты. Сөйтіп, мектепте жүріп, жазған өлеңдерін арқалап, аралды бетке алды. Балағазидің шығармашылыққа даңғыл жолы осы ауылдың сыртындағы мына көлік жолынан бастау алған еді. Ақкептердің ажалатты әңгімесінде жас ақынның өлең жолдары өрілген болатын. Алғаш аралға табан тіреген ол сағалай жүріп газет редакциясын тапты. Сондағы журналистерге өлеңдерін оқытып көрді. Сен мына өлеңдерді бір жерден көшіріп алғансың деп кішкентай балаға сөз тиді. Десе де қазияке сол кезде республикалық Балдырған журналының тұрақты автор болғандығынан аудандағылар бейхабар еді. Өкпелей көкірегі өксікке тола сыртқа жүгіріп шыққан бала қойынан өлең дәптерін жұлып алып қақырата ортасынан бөліп көкке лақтырды. Жерге қалықтай түскен парақшалар сөйтіп шығармашылықтың ақкептеріне ажал сыйлады. Ақкептердің ажалатты әңгімесі кейін Сағыныш екен бала кез кітабына енді.